8 бұрышта Серік Сәпиевті жерге алып ұрған жас балуанның әрекеті әлем желіде талайдың ашуын туғызды. Олимпиада чемпионына күрес әдісін қолданған қызуғанды жас жігіт мұнымен тоқтап қалмай, ойын аяқталғанда атақты боксшымен ерегесіп оны ұруға ұмтылған. Қос спортшы арасында кикілжін киім ауыстыратын бөлмеде жалғасты. Зелимхан Мұсаханов өзінен жас үлкен Сәпиевті жекпе-жекке шақырып жүр. Ал оның бапкері шәкіртін сабырға шақырудың орнына олимп шыңын бағындырған былғар қолғап шеберіне әкіреңдеп ұялмайсың ба деп кінәләді. Төбелесе жаздаған жігіттер ақыры қол алысып тарқасты. Әлеуметтік желіде қызу талқыланып жатқан жанжал өткен аптада Алматыда жалауын желбіреткен ММА турнирінде болған. Дүбірлі дода аясында күрес, регби мен баскетболдың жиынтығынан құралған батырбол ойыны өтеді. Жаңа спорттың ережесі бойынша команда мүшелері допты тор қалтаға салудан бөлек бір-бірін жығып белдесуге рұқсат етілген. Ойын барысында лақтыру болады, амплитудный бросок жаңа әдіс дейміз ғой жаңа. Арттан лақтырат, тағы да басқа доп бар жер деді. Абылай өзіме өзім, сен мен жақта жүрсің, ар жақта бір-бірін лақтырып отыру деген жоқ та ол. Аяққа өту алдынан ондай керек емес, бұл ережеде жоқ. Сол жерде енді серіктікі дұрыс, в любом случае, серіктікі дұрыс қой, қалай ол лақтырып отыр. Әрине оның жаңа реакциясы соған пайда болды. Серік Сәпиевтің жағасына жармасқан Зелимхан Мұсаханов пен оның жаттықтырушысы ақыры қазақстандықтардан кешірім сұрады. Бастарын салбыратып, дайын мәтінді оқып берген олар эмоцияға беріліп, артық кеткенімізді түсіндік дейді. Я приношу свои извинения за поступок, который совершил. Я нарушил правила, был неправ. Қазақ елім, сіздерден кешегі болған жағдай үшін кешірім сұраймыз. Өмір бойы елім үшін тер төгіп жүріп, осындай жағдайға қалғанымызға өкінеміз. Ал Серік Сәпиев жарыс аяқталған күні пікірін білдірген болатын. Экс-депутат спорт және дене шынықтыру істері комитетінің бұрынғы төрағасы жекпе-жектен кейін қарсыластар дос болып қалу керек екенін жеткізген. Мұндай жағдай жекпе-жекте де, футбол алаңында да, кез келген жерде болады. Бірақ ойыннан кейін бәрі дос болып қалу керек. Ойын аяқталғаннан кейін мен қол алысуға барамын да, қарсыласыма күлімсіреп, ондай жағдай болып тұрады деймін. Бұл жерде ол эмоциямен жауап берді. Сондықтан мен де ашуланып, осындай жағдай болып қалды. Сол ғана. Даумен аяқталған додада Серік Сәпиевтің командасы бірінші орын алып, бас жүлдені қанжығасына байлады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, танымал спортшылар жарысқа қатысуға өздерін ниет білдіреді екен.